Барлығына сәлем. Барлығымыз өмірімізде бір рет болсын қателік жасағанбыз. Дүниеде үлкен жауапкершілікті талап ететін жұмыстар көп. Әрқандай қателік шынайы проблемаға айналуы мүмкін. Бүгінгі видеода мен сіздерге қателік себепті орын алған сұмдық видеоларды көрсететін боламын. Экран алдына жақсылап жайғасып алыңыз. Ал мен видеоны бастаймын. Бұл жүк көлігінде болған жағдай түсініксіз. Алайда көріп тұрғандарыңыздай жеңіл машина фураны жарып шыққан және кабинаға соғылып тоқтаған. Жағдай қалай орын алған болжау қиын. Сіз қалай ойлайсыз? Кран мен кемені көтеруге әрекет жасады. Алайда ол өте ауыр болып шықты және сол жерде тұрған үлкен кеменің үстіне құлады. Бұл үлкен құрылыс жерге құлайды және бұл өте қорқынышты болып көрінеді. Бұл жүк машинасы жүріп кетті. Абырой болғанда жүргізуші бұл машинаны тоқтатып үлгерді. Мұна бір үлкен жүк машинасының баллондары шығып кетті. Не себептен бұлай болуы мүмкін? Бұл ұстаның қателігі ме? Айдаушы болу оңай емес. Әрқандай кіші қателік үлкен проблемаға айналуы мүмкін. Бұлар жанармай тасымалдайтын машинаны тартып шығаруға әрекет жасады. Алайда жоспар ойдағыдай болмады. Қоқыс жәшігін ешқашан эскалатор арқылы тасымаңыз және мына видеодағы кісінің қателігін қайталамаңыз. Автотранспортшы жедел жәрдем машинасын әкетіп бара жатқан еді. Олардың бірі күтпегенде платформадан шығып кетті. Телешка баллондарын ауыстыру кезінде трактор көмекке келді және нәтижені өзіңіз қараңыз. Бұл екі жұмысшыны алда үлкен жұмыс күтіп тұр. Жігіттер бұл ауыр құмыраны көлікке артуға әрекет жасайды. Алайда құмыра ауыр еді. Құмыра жерге құлайды және шашылып кетті. Достар, осымен видео аяғына жетті. Видео ұнаған болса, арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыз. Сіздермен бірге болған BNKZ арнасы.